Қарағандыда электр энергиясының қажеттілігі жыл сайын артып, электр тоғынсыз ештеңе атқарылмайтын күйге жеттік. Қарағанды жарық компаниясының жедел жөндеу жұмыстарын атқаратын тобы барлық мүмкіндіктерді қарастыруда. Электр желісі өте күрделі жүйе болғандықтан қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, өзіндік қиындықтарын да ескеру керек. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Подобные ситуации у нас практически каждый день. Потому что благоустройство города идет, мы да, за это все, но согласовывать, потому что наши сети остаются либо под брусчаткой, либо на тротуаре, либо вообще асфальтируют. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаламызда электр желісінің бұзылмай, үздіксіз қызмет атқаруын қамтамасыз етеді. Мамандар ең бастысы электр тоғының белгіленген нысанға дұрыс толық жетуіне ықпал жасайды және техникалық ақау мен апаттық жағдайдың болмауын қадағалайды. Дегенмен осынау қыруар жұмысты тиімді орындау үшін жылдағы үйреншік жағдай кедергі болып келеді. Ол қала ішіндегі жолдардың жөнделуі. Мердігерлер ешкімге ескертпей барып жолды бұзып тастайды, әрі тоқ сымдарының үстін асфальтпен жауып кетеді екен. Біз кабельдерді салғанда жолсыз кең дала болатын. Өткен жылы жолдарды кеңейткенде Қарағанды жарық мекемесімен келіскен жоқ. Жолды кеңейтті де асфальт төсеп тастады. Егерде алдын ала ескерткенде тіпті болмаса бір жыл бұрын айтқанда біз бұл аумақтан кабельдерді алып кететін едік. Бұл жолдарға асфальт төсеу үшін бірнеше келісімдер жасалады. Әрі асфальтты төсегенде кепілдік берілген. Қазіргі таңда Қарағанды жарық компаниясы электр тоғын көп пайдаланатын ескі аэропорт аудандағы электр кабельдерін жөндеп жатыр. Ол да күнделікті мәселе, тоқ күші қажеттілігінің артуы. Енді бар кейінде ғана салған асфальтты қайта бұзып, кабельдерді жалғады. Артынан Қарағанды жарық компаниясының мердігер мекемесі өздері шұңқырды жауып, жолды қалпына келтіреді. Алайда 2 сағаттық шаруаға 2 күн кетеді. Бүгінде электр желісін жөндеушілер 10 киловатт желі бойындағы кабельдерді жөндеп, монтаж жұмыстарын аяқтап қалды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.